Түркістан облысының су басқан өңірлерінің бірі Төлебей аудандағы қираған баспаналарды зерделеген арнайы комиссия 40-қа жуық үйдің тұруға мүлдем жарамсыз екенін анықтаған. Одан өзге күрделі жөндеу жасауға жататын үйлер де аз емес. Таулы өңірлердегі судан келер қауіп толық сейілтпеуге келмейді. Өйткені оңтүстікте, оның ішінде Төлебей ауданында жауын тоқтаған жоқ. Ал Леңгірдегі эвакуациялық орталыққа жайғасқан 20-дан астам тұрғынның мұнда қанша күн тоқтайтыны тұрақтайтыны белгісіз. Су шайған сәттегі мына бейне жазбадағы азаматтар дәл осы үйдің ауласында тұрғындарды құтқаруға көмектескен. Әпсәтте басқан топан судан балашағасы мен ата-аналарын аман алып шыққандарын айтады. Ал ертеңінде баспаналарының жарамсыз болғанын көріп, көңілдері құлазды дейді. Үйден шықтық, бірінші балаларды апардық, екінші біз шыққанда мынандай су. Ели-ели үйден шықтық. И на завтрашний день уже үйге қарап, бәрі трескается. Может, где-то минута-две где-то вот так вот вышло. Даже не успел ворота открыть. Леңгір қаласындағы эвакуациялық орталықта әлі де 20 адам жатыр. Олардың дені көшелерін су шайып, баспаналар жарамсыз болып қалғандар. Кейбірі дүниесінің су астында қалғанын айтады. Дүниемнің бәрі кетіп қалды түгі. Бәрі суда қалды. Судың мына аяғында кеп отырдық. Әкімдік Төлебейдегі барлығы 215 үйдің ауласын, қасқасуда 4 көшені су шайғанын айтты. Ал бұзылған 4 көпірдегі уақытша өткелдермен қазір көліктер қатынай бастапты. Арнайы шақырылған мамандар тұрғын үйлерге келген залалды зерделеді деді. 38 үй толығымен жарамсыз, яғни қайта қалпына келтірілуге жатады деген қорытындысын беріп отыр. 3 ауданнан бізге көмек келді. Сайрам, Ордабасы, Қазығұрт аудандарынан. Олар адам ресурстарымен де техникамен де толығымен көмек берді. Билік сондай-ақ қасқасуда мал суға кеткендерге демеушілер есебінен қаржылай өтем жасалып деді. Ал жаңадан салынатын тұрғын үйлер облыстық бюджеттің төтенше қорынан тұрғызылмақ. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.